Шымкентте тәулік ішінде 700-ден астам адам жұмыс тапты. Оның жетеуі мүмкіндігі шектеулі жан. Олардың тұрақты еңбекпен қамтылуына қалада өткен бос жұмыс орындар жәрмеңкесі сеп болды. Жыл басынан бері 4-ші рет ұйымдастырылған шараға 248 кәсіпорын қатысып, өздеріне қажетті 2000-нан астам мамандық иесіне сұраныс білдірген. Өндірістің өркендеуіне байланысты заманауи қондырғылардың тілін білетін инженерлер мен электрик сынды мамандарға сұраныс көп, дейді жәрмеңкені ұйымдастырушылар. Елімізде биылдан бастап қолынан іс келетін мүмкіндігі шектеулі жандарға да төменгі пайызбен несие беріліп жатыр. Қажет болса, жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы аясында тиісті мамандығына қарай қайта тегін оқытылады. Осындай жүйелі жұмыстың арқасында жыл басынан бері 17 мың қала тұрғыны екі қолға бір күрек тапқан. 2,5 жыл бұрын тұрмысқа шығып, отбасыма жағдайына байланысты жұмыстан шығып кеткен болатынмын. Енді осы жерге резюме тапсырып, МКТУ-ға жолдама алдым, больницасына, медбике мамандығы бойынша. Шымкентте қазір біздің базада 2000-дай жұмыс азаматтар келіп тұр. Оларды біз вакансия келіп түскен жағдайда бұл жұмыстар. Біз сол өзіміздің базадан, жұмыспен қамту базасынан жолдаймыз сол мекемеге. Соған сәйкес өзінің тарапынан жаңағыдай собеседование өткізіп, өзіне сай болса, ол мекеме алып қалады жұмысты.